Қостанайда қыс мезгілінде балалар жарақаты көбейген. Қаңтар айында ғана дәрігерлердің көмегіне 1500-ге жуық жеткіншек жүгініп отыр. Бірі сырғанақ коньки теуіп аяқ қолдарын сындырып алса, арнайы жабдықталмаған орындарда асыр салғандар да зардап шеккен. Мына балақайлар қыс мезгілін жылда асыға күтеді. Орталықтағы сырғанаққа күн сайын келеді. Көп ұзамай көктем туады, мұз еріп кетеді. Сондықтан әбден ойнап алғылар келеді. Бұл жер балалардың тұрақты сергетін орнына айналған. Әсіресе демалыс күндері. Зимний период. Қыста жақсы ғой, сырғанақ, шаңғы, коньки тепкенді жақсы көрет балалар. Біз коньки тебу бойынша сайысқа дайындалып жатырмыз. Қауіпсіздік ережелерін өрендеріміздің қаперіне салып отырам ылғи. Бірақ ойын қызығына беріліп, кейде ұмытып кетеді. Ойын қызығына беріліп, қауіпсіздікті ұмытып кеткен 1500 бала бір айдың ішінде дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Жартысынан астамы ата-ана қарауынсыз асыр салғандар. Арнайы жабдықталмаған орындарда зардап шеккендер де жоқ емес. Зимний период для нас он чем примечателен. Қысқы уақытта ауруханаға түрлі жарақатпен түсетіндер көбейеді. Көбі балалар. Көктайғақтан зардап шеккендер, күйік шалғандар және ойын балалары. Сырғанақ теуіп сіңірлерін созып алады, я болмаса аяқ қолдарын сындырып жарақат алып жатады. Баланың аты бала, көңілі далада, қимылы шапшаң. Олар биік сырғанақтан да, қатты жылдамдықтан да қорықпайды. Сондықтан ата-аналары қауіпсіздікті қамтамасыз етулері тиіс. Керісінше жағдайда қысқы қызықтың орнына айлап аурухана төсегіне таңылуы ықтимал. Неосмотрительность бытовая. Ата-аналар сақ болғаны дұрыс. Жарақат алған күні бірден дәрігердің көмегіне жүгінген жөн. Себебі кей жағдайда көбі аз-маз қолын не аяғын ауыртып алады, ештеңе етпейді деп ойлайды. Олай емес, уақыт өте келе ертең бала есейгенде зардабын тартуы әбден мүмкін. Әрине, интернетке телмиргеннен көрі, таза ауада ойнап, серуендеген баланың денсаулығы мақты болады, дейді дәрігерлер. Бірақ қауіпсіздік ережелерін есте сақтаған жөн. Гүлім Қажымғызы, Алексей Тнек, Алексей Руденко, Қостанай, телеарнасы.